Үздік маман. Бүгін Атырау мұнайшыларының арасында дәстүрлі кәсіби шеберлік байқауы басталды. Қазмұнайгаз барлау өндіру акционерлік қоғамына қарасты еншілес ұйымдармен бірлескен кәсіпорындардың қызметкерлері өзара бақ сынайды. Байқау осымен 7-ші рет ұйымдастырылып отыр. Екі кезеңге жіктелген сайыс тәртібіне сәйкес, бүгін мұнайшылар теориялық білімдері бойынша сынға түседі. Байқауға өзен мұнайгаз, ембі мұнайгаз, қаражанбас мұнай акционерлік қоғамдар мен қазгер мұнай бірлескен кәсіпорындарының қызметкерлері қатысуда. Атырау облысындағы ақтық сында өз кәсіпорны арасында жеңімпаз атанған 56 қызметкер сынға түсіп жатыр. Өзіміздің жұмысшыларымыздың өз жұмысына біліктілігін, өндірістік тәжірибелерінің жылдан жылға артып келе жатқанын байқап отырмыз. Сондықтан да бір-бірімен жарыстыра отырып, бұдан да жоғары көрсеткіштерге біздің барлау акционерлік қоғамы бойынша жету көзделеді. Байқау теориялық және тәжірибелік бөлімдерден тұрады. Алғашқы кезең теорияға берілді. Маңғыстаулық ең жоғарғы 5-ші дәрежелі мұнайшы Әліп Ағжігітов ұңғымаларды зерттеу операторы. Өзен мұнайгаз компаниясында өткен өзара сайыста үздік шығып, ақырғы кезеңге жолдама алған. 20 сұраққа 20 минут уақыт берілді. Енді сұраққа келетін болсақ, бұл жұмыс барысында кездесіп жүрген сұрақтар. Енді кішкене компьютерге неге отырған кезде кішкене қобалжу болады әрине. Бірақ енді ойдағыдай тапсырдым деп ойлаймын өзім. Дәстүрлі байқау еншілес компаниялар арасында кезекпен өткізіледі. Бұл үрдіс мұнайшылардың өзге кәсіпорындардағы жағдайды көзімен көріп, салыстырып, сол деңгейге жетулеріне мүмкіндік береді. Бұл жолда қызметкерлер мұнай-газ өндірісіндегі аса маңызды 10 мамандық бойынша сынға түсіп жатыр. Бүгін теориялық сайыс мәресіне жетті. Ал ертең мұнайшылар екінші кезеңді өндіріс басында, яғни нақты іс-әрекеті арқылы өз шеберліктерін дәлелдейтін болады. Бекен Әли Рахым, Әзілхан Уахитов, Атырау.